Криштиану Роналду Палестина туын көтеремін деп полицияның қолына түсіпті. Желіде дәл осындай видео қызу талқыланып, миллиондаған қаралым жинап жатыр. Бұл ақпарат қаншалықты рас? Талдап көрейік. Әлеуметтік желілерде Роналдуды полиция ұстап жатқан видео кең тарады. Кадрларда оның қолында Палестина туы бар. Кей жазбаларда тіпті Палестинаға бостандық деп ұрандады делінген. Алайда бұл видео жасанды интеллект көмегімен жасалған. Біріншіден, видеода сора белгісі көрінеді. Бұл мәтін арқылы гиперреалистік видео жасайтын нейрожелі. Екіншіден, сенімді ақпарат көздерінде Роналдудың ұсталғаны туралы ешқандай жаңалық жоқ. Егер бұл рас болса, әлемдік бақ міндетті түрде жазар еді. Бірақ видео тек әлеуметтік желіде ғана тараған. Үшіншіден, видеода AI-ға тән қателер бар. Полицейдің полиш жазуы бұлыңғыр, кей кадрларда адамдардың қолдары бірігіп кеткен. Тіпті соңында бір адам кенеттен пайда болады. Тіпті арнайы Hive сервисі бұл видеоны 99.9% нейрожелімен жасалған деп бағалаған. Роналду Палестинаны қолдады деген фейктер бұрында тарағанын айта кету керек. Бірақ ол бұл тақырыпқа ешқандай ресми пікір білдірмеген. Досыңызбен бөлісіп, видеоға лүпіл басуды ұмытпаңыз.